Деп бля, не болып кетті? Короче, видео басталды. Адик, ой, Адик деп ғой, Абду. Бір, екі, үш. Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Бека, және де Абду. Абду. Достар, неге Абду екеумізде видео шықпай кетті? Өйткені Майнкрафт қуып кетті, алкаш ішіп қуып. Ойбай, не айтып кеттім мен? Майнкрафт қуғанда ғой, короче, қысқасы. Амандастың ба? Ой. О, мишка бай. Мишка бай, мишка бай. Ләлішке, ләлішке дейді. Ләдушке, есікті сен аштың ба? Е, маған грядка жинау керек. Тоқташы, хат кепті. Так. Бір екеуін жазып жіберейікші. Кеттім. Бұл бара алайын да, қыздармен сөйлесем. Ойбай. М, м. Привет. И болды. Ой, ой, бля. Оу, а, оу, оу. М? Не, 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 не. Грядка жинап жатық, достар. Достар, короче, ауылдағы өмір. Айтпақшы, 100 подписчикке рах. Ой, бәлә, ой, бәлә, ой, бәлә. 100 под, ой, бәлә, 100 подписчикке рахмет, достар. 190. А, 190 болды. 200-ға жеткізіп тастайық, достар. Аз қалды ше, достар, аз қалды. 191 даже жеткізіп қойған болсаңыздар керек. Уже мен видео түсіріп жатқанда бұл жақта ана жақты екшей. Егу керек те. Сен қуасың ба, қуасың ба? Қуам. Достар, қазір мен жинап тастайын. Қараңыздар, не деген әдемі грядка болды. Мына жителдер еккен ба? Екпеңдер деген еді қой. Не еге береді мыналар? Айыр жүреміз ба, айыр? Тәрбие қойып, тәрбие беріп қою керек. Жиналыс қыламыз ғой. Давай, көтін айырамыз. Ауылды бір аралап шығып. Мынандай екпеңдер деген еді, достар, егіп қойыпты мыналар. Мыналар бар ғой, үй болып қалыпты ғой. Ә, мына шетінен боқтағанбыз, енді видео алмаймыз. Мына жителдер бар ғой да, болып қалыпты ғой мыналар. Айырып жіберу Болдың керек. ба? Иә. Ауылды бір Ей. көріп шығайық. Тоқташы. О, Ох, бля. е, изумруд. Түсінбедім. Что за изумруд? Что за изумруд? Мына адасып кетіп қалған ау. Походу. Қандай изумруд мынау? Үйге кіріп көрейікші. Үйде кім бар? Үйдің егесі бар ма екен? О, тұрыпты ғой біреу. Дук, дук, дук. Е, кірмейсіңдер, құрыңдар, жоғалыңдар. Қыш, қыш, қыш. Үш. Е, анау бандит житель ғой. Кір, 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 Абду. Анау бұрын келгенше бір рет біздің бір шетімізді айырып кеткен бандит қой анау житель. Еба. Өй, мынау кім? Е, кетті. Е, сөзімді тыңдады мынау, талдырып тастады. Бір удармен талдырасың. Терпила болып қалған ұқсайды. Ту. Мишка шықпай отыр осы жерде. Мишка бай, сен жым. Е, анау бұрын есіңде ма, біздің бір шетімізді айырып кеткен житель ғой. Е, анау ма? Е, е, сен айтпақшы, грифердің скинмен неғып жүрдің? Е, алдыңғы видеодан қалып кеткен. Е, алдым динамит болып. Содан бері Майнкрафт. видео түсірмедік қой. Тұр анау. Е, бірдеңе Анау не? істеуге Е, анау люк не? қорқамыз. Е, люк. Люк не? Жасыл бірдеңе тұр ана ішінде. Е, менде креатив бар, креатив бар ма? Бар. Е, күтші. Тағы бір житель кіріп кетті, анау құлаған аның. Ой. Е, бүгін анау астындағы бар ғой, сол. Е, бір бәле айтып жатыр. Абду, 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 бір Мен бәле айт. диктофон запись қылатын. Давай, давай. Керек қой. Е, бүгін анау байлықты бар ғой, біз бір бәле қылуымыз керек дау. Өй, кетіп қалды. Кетіп қалды анау. Жалғыз қалды ана, бірдеңе істеу керек. Еба. Алло. Ау, Базеке. А. Базеке, ана байлықты мен бүгін табам. Бағана, достар, Абду менен Бека келген. Олар күдіктеніп кетті. Солардан қорқып жатырмын. Үй. Ебать, кешір, жедел. Ей, жүре. Короче, достар, мынау че-то анау үйінің астында бір бәле бар ұқсайды ананың. Кірші, Абду. Не істесек болады? Е, кешке видеоны жалғастырайық та. Давайте, достар, үйіне кіріп көреміз біз кешке. Кешке, кеш болғанда мен видеоны жалғастырамын. Лайк басып жіберіңіздер. Лайк басып, арнаға жазылайық. Ой, бля. Сағат қанша болды? Е, ма, түнгі 3 болыпты, Абду. Шығып кетті. Абду, телефон бері тұр. А, болды, керек емес, керек емес, болды. Еба, ана жедел не қылып жатыр? Әлі тұрған болса, білмедім. Тұр, ана, тұр, тұр, тұр. Ебать, чым, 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 чым. Сәл қалды, естіп қоямын. Ебать. Ананы кіріп. Мына шетте біреу жүрген ұқсайды. Ебать. Үй, құлақ. Қаш, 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 қаш. Абду, мына. Терпила мынау. Терпилашка. Жазады. Ана. Абду, меш бар ма? Меш бар ма? Айырып жіберейін ба? Меш бар ма? Біреу ғой, бересің ба? Е, жарайды, креатив бар ғой. Артында тұр ғой. Мә. Ей, зомби, зомби. Зомби. Е, Абду, Абду, Абду. Жүрші үйдің артымен. Ей, зомби. Айырып жіберемін өзім. Айырам, айыруын айырамыз ғой. Ана бір бәле қылу керек. Құтып кетті ғой зомбилар, е. Біз болмай қалғанда. Е, аны қарат. Көрді. Е, мында біреу жүр ма? Ебать. Біз жүрміз, біз. Е, Е, қытықтың ішіне кеттік. Қырылып қаламыз. Е, давай кірейікші ана ішіне, қызық болып тұр. Достар, сіздерге қызық. Шыдай кеттім мен мынау. Давай. Так, мынау байлық емес. Балтаны шоп тастаймын. Қуасың ба сен, Әбду? Жатса болар еді жаным. Е, анау ұйықтамайды. Түнімен бір бәле қылмашы. Е, анау біреуді күтіп жатыр. Алло, Базеке. Иә, иә, иә. Әлі ұйықтамадым. Мынау. Түнде ұйықтаймын. Почти ұйықтамауым да мүмкін. Ема. Мына бәрін запись қылған ғой. Е, Әбду, ана бір бәле деп жатыр қойшы. Ебать, не қыламыз? Үйге кірдім. Е, Бір, екі. е, күту. Күт, жіп алып алайын. Жіппен байлап тастайық ананы. Давай, давай. Мал құсады десе. Паутина қан, паутина зор ұстайды ананы. А, міне. Қазір Әбду күтіп тұр. Алло, полиция, келе беріңіз. Если что, диктофоном бар ғой, доказать. Деревня, деревня 16 біздікі. А, жарайды, келесіздер ма? Давай, тез келеді. Кеттік, ал. Бір. Екі, үш. Е, Көтеріп алыңдар. көтерей. Аа! Ампылдамашы. Қаш. Қаш, кет. Ей, Қайда анау? кіріп кет, кіріп кет, тұрып алды. Ей, Қайда анау? үйде, үйде. Үйге ме, үйде ме? Қазір балиқ, балиқ, паутина. Е. Қайда, қайда? Жүме, қашпа. Е, жым дедім жайыңа. Шың. Ойбай, достар. Тұрған мал құсап маған. Ұрып жіберемін, ә. Шауым қазір сені. Ұсталды, ұсталды, ұсталды. Е. Талдырып өлтіре тастадым. салдың ба? Ема, дос, Е, ана бірдеңе тұрыпты. достар, нақты люк. Ал мынау, мына, достар, Е, ана кроватын ішінде алайықшы. тоқал дейді. Бір бе кілті ма болса. Ойбай, белім, айбай, Не, не? белім. Ауыр ғой мынаның кровать. А. Айбай, белім сынып кетейін деді ғой. Рычаг. О, екеуі как раз. Қазір ашам, Әбді күтіп тұр. Мынаның бәрін қазір суретке түсіріп аламын. Көрсетемін полицияға. Полицияға көріп отырсаңыздар, міне бізде за. Так. Әбду, келші, бірге көрейікші, че-то қорқып тұрмын. Ана ішінде наркотик, паркотик жоқ па екен, ә? Е, Ема! Ема! Абду, полицияғалар, мына записьті көрсетпейміз. Давай. Абду, тонаш. Аяма. Керек болып қалады. Керек мыналар. Жетеде қазір полиция келіп қалса. Қазір күтейік. Адрес брат. қойдық қой. Алмаз да алайық, алмаз. Е, мына екі блок жоқ, короче. Ема, достар. Достар, ебать, кеттік, қаш, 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 қаш. Ебать, Келеді таң атып қазір. отыр. 6. Келіп қалады қазір. Сағат неше болды? Ебай, енді 5. Так. Достар, келетін біз полицияға енді түсіре алмаймыз енді, полициялар камераны көрсе, енді бізге ұрсады. Е, келсеші, бүйтейік та. Не дейік? Аналар қашып кетті деп қоя салайық. Давай. Сөйте салайық. Ана Ана аты өзі талдырып тастады бірақ. Кейін бекер қамалып кеттік, ана өлтіріп қойды. Ә, талдырдық қой ана. Ей, қарасай, қарасай, бүйтіп тұрды да. Пак етіп бір удар берді дейсің ғой. Достар, сіздермен болған мен, Бека, және де Абду. Абдусила, ойбай. Короче, давай, достар, сіздермен болған мен, Бека. Сау болыңдар. Сау. Арнаға жазылып, лайк басайық. Сау болың. Әмәне. 200 подписчикке жеткізіп тастайық. Миллион де. Миллион подписчикке жеткізіп тастайық.